қазақша сөйлеп қалсаң кейде өзің ұяласың. Мысалы бір жаңа ортаға барып қазақша сөйлесең, елдің бәрі бір Англияда жүріп қазақша сөйлеп отқан сияқты таңғалады да. Сол үшін бір андай ортада Сергей дей саласың. Орыс екен ғой дей салады да. Егер де мысалға тіліңе жаның ашса, мысалға сол адамға үйтіп кемсітпей ақ одан үйретіп қойсаң болады. Мысал айтайын, мен осы соңғы бір жылда айтып жүрген сөзім бар. Балаңды қазір сен тәрбиелемесең, оны YouTube желісі тәрбиелейді. Қай партияға дауыс бересіз? Бұл жерде де өзің түсініп отырсыз ғой. Бұл жерде халықтан бірдеңке емес, Ақ жолға берем. Неге Ақ жол? Жалпы Нұр Отанға бергім келмейді. Сіз өзіңіз қай партияға мүшесіз? Мен ешқандай партияға мүше емеспін. Наймандар партиясы деп, Наймандардың ішінде сондай әзіл бар. Наймандар партиясы. Өйткені бізде мысалға бір өзге ұлт өкілі қазақша сөйлесе бір ерлік сияқты болып кетеді да, бәрі мә деп. Қазақша сөйлейтіндердің позициясы ол кісілерді кемсітпеу керек та біріншіден. Мейлі нашар сөйлесін, мейлі дұрыс айтпасын, мүмкін бір жерлерде дұрыс емес шығар, ақырындап әзіл ретінде бір қуанышты көңіл күймен айтсақ, ол кісілер де үйренеді да. Бірақ жаңағы видеоны ұстап, оның бәрін кемсіткеннен одан ешқандай пайда шықпайды да. Бірақ бізде жаңағы требование ғой, слишком жоғары да, мысалға андай жақсы қазақша сөйле, болмаса андай мүмкін бізге керек емес деген сияқты ғой. Армысыздар көрермендер. Біздің азаматтық пікір бағдарламасы тек қана танымал тұлғалар мен саясаткерлерді шақырмайды, бізде қарапайым халықта қонақ бола алады. Осы бағдарламамыздың қонағы Сергей, қош келдіңіз. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Енді Сергей деп отырмыз, бірақ аты жөніңіз құжат бойынша Серік Ахметов екен. Ол рас. Ендеше мына сіз енді сөзіңізге қарағанда сіз қаланың баласына ұқсамайсыз. Ауыл қай жақтан? Ауыл Алматы облысы, Кербұлақ ауданында Қызылжар деген ауыл бар. Сол жерде туып өскем. Ауыл сол жердікі. Соны қазақша жетік біледі екенсіз. Енді ауылды өзіңіз білесіз ғой, мысалға ауылда бір қазақ мектебі бар. Енді сондай ортада өскеннен кейін жалпы өзіңде қазақша сөйлеп кетесің. Ауылдарыңызда басқа ұлт өкілдері көп тұра ма? Ауылда бір-екі отбасы бар, орыс өкілдері. Олардың барлығы қазақша сөйлейді? Олардың бәрі қазақша сөйлейді. Сіз енді қазақ мектебін бітірдіңіз. Оқуды да қазақша бітірдіңіз бе? Жалпы жоғары оқу орнының барлығын? Қазақша. Қазір не жұмыспен айналысасыз? Қазір өзім IT компаниям бар. Жалпы 10 шақты жыл болды Қазақстан аумағында істеп жатырмыз. Жалпы қазір сол салада. Яғни программистсіз? Қазір өзім енді программированиемен айналыспағалы біраз жыл болды. Қазір қол астымда көбінесе программист балалар жұмыс жасайды. Сіз енді мына азаматтық пікір бағдарламасы, бұл енді әрбір адам өзінің азаматтық пікірін білдіреді, азаматтық көзқарасын білдіреді. Сіз жаңа айтып отырсыз, өзімнің IT компаниям бар деп. Сіз осы қазақша жетік меңгергеніңізді пайдаланып, ассамблея арқылы билікке бару ойыңызда жоқ па? Ондай негізі менде мақсат ешқашанда болған жоқ. Өйткені мен түсінігімде кішкене биліктің өзі қазір мен түсінігіме келмей жатыр. Сол үшін өзім енді IT саласында бастағаннан кейін, енді жалпы мемлекетті өзгерудің көптеген жолдары бар ғой. Мысалға біз соның IT бағдарламасын алып, өзіміздің компанияда тек қана қазақ жігіттер жұмыс жасайды. Жаңа бізде бір компанияда енді басқа ұлтты кемсітіп отырған емес, бірақ енді сол ауылда өскеннен бері сондай бір арманым бар еді. Ауылдың балалары өзіңіз білесіз, қалаға келеді. Қалаға келгеннің өзінде бәрі орысша, сол үшін өзіміздің сол бір қазақша IT компанияны ашып, жалпы сол қазақ тілін сол жағынан меңгеріп жатырмыз. Сіз енді атыңыз Сергей болғанмен, жаңа айттық, құжатта Серік Ахметовсіз деп. Қазақша жақсы сөйлейсіз, жетік меңгергенсіз. Және мына қазаққа қазақ неге жау деген сіздің ана ютубтағы сөздеріңіз әлем желіде хит болды. Осы Қазақстанда тұратын басқа ұлт өкілдеріне де сіз сияқты атын ауыстырмаса да қазақша сөйлеп, қазақ тілінің намысын қорғауына не кедергі? Бұл жерде ат ауыстырғанда мынандай жағдай ғой, мысалы өзіңіз ойлаңыз, қазір жасы 30-ға келді, мысалға бір қазір қазақша сөйлеп қалсаң кейде өзің ұяласың. Мысалы бір жаңа ортаға барып қазақша сөйлесең, елдің бәрі бір Англияда жүріп қазақша сөйлеп отқан сияқты таңғалады да. Сол үшін бір андай ортада Сергей дей саласың. Орыс екен ғой дей салады да. Бұлай енді жалпы ортада біледі ғой. Бұл жерде мынандай нәрсені түсіну керек сияқты. Бірінші, өзге ұлттар емес, жалпы қазақтар, бізде қазақта тілді анаға теңейді ғой, ана тіл деп айтады. Сол үшін адам бірінші өзінің тілін құрметтеп үйрену керек. Мысалға, қазір қарасам, әлеуметтік желіде мода болып кетті ғой, бір келеді да, өзге ұлттарда емес, қазақтар видеоға түсіріп алады, қазақша сөйле деп.
мен позициям кішкене өзгеше, өйткені бұл жерде адам қандай мақсатпен түсіріп жатқанына байланысты да. Мысалы өзіңіз білесіз, 28 жыл болды бізде жалпы қазақша сөйлеу бір үлгі насихат сияқты. Мысалға сөзбен тауды қопырамайсың ғой. Сол үшін бұған бір нақты әрекеттер керек. Егер де мысалға тіліңе жаның ашса, мысалға сол адамға үйтіп кемсітпей ақ одан үйретіп қойсаң болады. Менде мысалы бір қызық жағдай болған. Біз енді анау IT компания болғаннан кейін банктан юрлицо сияқты қызмет аламыз ғой. Сол жерде бір орыс қыз мен үйретіп қойдым оған. Бір келген кезде сәлеметсіз ба деймін. Екінші келген кезде сізге қандай қызмет көрсете аламын. Сол сияқты ақыры сөздермен ана қыз өзі үйреніп алған сол сияқты жағдайларда, мысал үшін. Сіз енді жүрген ортамда қазақша сөйлеуге, қазақ тілін насихаттауға тырысамын дейсіз ғой? Әрине, иә. Өйткені қазақ тілі өзіңіз білесіз, ол ауыз екі сөйлеу, бізде сөйлеу тілі ғой. Бір әдемі сөздермен, бір қиын емес. Мысалға мен бір таңғалдырарлық, бір қанағаттандырылмағандықтарыңыздан деп бізде мақтанады ғой. Осы бір сәлем деген сияқты. Қал жағдайың қалай, сондай бір жай сөздермен үйретсең, елдерде үйренеді ғой. Мысалы басқа ұлттарда үйренгісі келмейді емес, олар үйренгісі келеді, бірақ көбісі қорқады. Мысалға бір әлеуметтік желіде бір қымыр қисық сөйлеп қойсаң, бізде елдер кемсітеді, мысалға күледі, сондай бір комментарий жазады. Сол үшін олар да енді мен көрем ғой, мысалға мен араласатын өзге ұлт өкілдері бар, олар да тырысады. Бірақ сол бізде халық қатысын қалады да. Бізде қазақша сөйлеу үшін не болмаса бір нақты бір жақсы қазақша сөйлеу керек, не болмаса вообще сөйлемеу керек. Сондай түсінік та. Яғни қоғам тарапынан қолдау керек дейсіз ғой? Әрине. Енді жаңа айтып отырмыз, қазақ тілінің неге осы қоғамдық ортада, жалпы осы халықтың арасында тұтыну деңгейі төмендеп отырмыз. Яғни оған қазақ тілін өркендету үшін тұтыну тіліне ауыстырған дұрыс дейсіз ғой? Енді менің ойымша дүкенде, дәріханаларда бұған бір үш себеп пайда болатын сияқты, жалпы мен байқауымда. Біріншіден бізде отан неден басталады? Отан бізде отбасыдан басталады. Яғни бала отбасыда тәрбиелегеннен кейін, оны қазақша тәрбиелемесек, қазір бір мысал айтайын, мен осы соңғы бір жылда айтып жүрген сөзім бар. Балаңды қазір сен тәрбиелемесең, оны YouTube желісі тәрбиелейді. Қазір кез келген бір кафеге, бір жерге барсаңыз, кішкентай балалардың бәріне қолына телефон беріп қойған. Мен қазір бір мысал келтірейін, сол бір баланы алыңыз да 5-6 жасар бір ойыншықтар магазиніне апарып, бір қазақтың ханы, бір ұлы тұлғасы демек қояйын, бір батырдың мүсінін көрсетіңіз, не болмаса ана Супермен, ана Капитан Америка, Марвелді көрсетсеңіз, ана кішкентай бала ананың бүткіл тарихын біледі. Қай жерде туылғанын, жалпы не болып жатқан, неге? Өйткені бала кішкентай кезден бастап, уже анаған құмар. Оның қасында біздің түсіріп жатқан жаңағы мультфильмдер, біздің батыры, ол фантастика ғой, ол былай тұра тұрсын. Екінші жағдай ол мен сияқты мектепте. Мысалға, біздің Жомарт Жапаровтың аты мектептерінің шеберлігінің арқасында, мысалға мен де естіп қазір сөйлеп жатырмын. Үшіншіден, ол мысалға тілдің дамуына байланысты. Мысалға ағылшын тілін елдер ақша беріп үйренеді ғой, сол сияқты. Ал мысалға, даже мен өзім IT тілінде айтайын, мысалы IT тілінде 100 үздік кітаптың ішінде бір қазақша кітабы жоқ. Мысалға қазір осы жылға нелер жасайды ғой, топ 100 книг дейді. Соның ішінде бір қазақша кітап, неге бір кітап қазақшаға аударылмайды. Сол үшін енді жаңағы білімге деген құштарлық бар, бірақ білімді алатын источник жоқ болғаннан кейін амал жоқтан орысша тілге өтіп кетеді. Ол ауылдың балалары да сөйтіп жатыр. Өйткені мен де өзім көбінесе даже орысша емес ағылшынша оқимын да. Өйткені қазақ тілінде контент жоқ қазір, ондай керек заттардан. Соның орнын толтыруға тырыспайсыз ба? Тырысамыз. Енді бізде мынандай нәрсені түсінікті, біз IT компаниямыз ғой. Біз мысалға компанияның ішінде қазақша сөйлесеміз. Бізде компанияның ішінде мақал-мәтелдер, сайыстар жасаймыз өзіміз. Енді андай разминка сияқты бір обедте болып қалса, бір отан туралы тақырыпты аламыз да, жалпы отан туралы мақал-мәтелден жібереміз. Сол сияқты. Бірақ енді кітапты аудару деңгейге біз жеткен жоқпыз да. Өйткені кітапты аудару емес, бір аударылған кітаптарды оқысаң, оның өзін сөздікпен оқу керек. Өйткені бізде қазақшаға терминдерді ауыстырып тастайды ғой. Сол үшін ана кітапты түсіну өте қиын. Яғни бізде тілді біз өзіміз қиындатып отырмыз ба сонда? Иә. Өзіңіз бір қазақша СМИді оқысаңыз, мысалға бір даже анау журналистика саласында түсінікті жазатын адамдар аз ғой. Оған дәлел мысалға өзіңіз көрдіңіз, қарапайым Қайрат сияқты сериал, қарапайым юмор, қарапайым не, бірақ кішкене бір күрделеніп жіберсеңіз, адамдар тайып кетеді. Егер мемлекет сіздерге қол ұшын созса, сол сіз көмектесе аласыз ба? Сол IT саласында бір журналистпен егер сіз келісімге келіп, осы қазақша керек деген кітаптарды ол сізге аударып берсе, сіз оған көмектессеңіз. Жоқ, бізде мысалға менде аударушылық не жоқ қой. Мен мысалға сіз сол термин жағынан көмектессеңіз. Терминдерді аударудың қажеті жоқ неге, жалпы баша. Мен IT тілінің саласы болғаннан кейін, мысалға ақшта айта алатын IP адрес, бізде де IP адрес деп аталу керек та. Өйткені ол бала
мысалға сен қазақ тілінен кейін шығып кетесің ғой біз сияқты. Өйткені бір салаға жетістікке жету үшін бізде бүткіл трендтарды қазір ақш беріп жатыр. Өзіңіз білесіз ғой, мысалға ютубы болсын, инстаграмы болсын, фейсбугі болсын, бүткіл дамыған нәрсе ол неде? ақшта қазір. Сол үшін ол терминдердің аударудың қажеті жоқ. Мен ойымша бірінші тілді сыйлау керек. Өзің тілің жақсылап, ана тіліңді сыйлап, оны қастерлеп, жан-жағын ортаға қалыптастырып, оны балаңа беріп, мысалға қазақша сөйлемейтін достарыңа сөйтіп ақырындап үйретсең, оның өзі бір үлкен көмек болатын сияқты. Сіз енді латын әліпбиіне көшуіне көзқарасыңыз қалай? Енді жалпы қолдаймын. Менің ойымша, енді бұл жерде де саяси моменттер бар шығар, бірақ енді мен өзім азамат тұлға ретінде маған мысалға, енді біз сөйтіп өскен жастармыз ғой. Жалпы бізде анау кезінде қазақ тілі болмағаннан кейін біз қазақ тілін ағылшыншаға аударып алдық та, ана қ деген әріпті мен сөйтіп баяғыдан жазып жүретінмін, ана Q сияқты. Сол үшін ол бізге қиын емес, бірақ ол мысалға бүткіл республика көлемінде қалай болатынын мен білмеймін, оған бір зерттеулер жасау керек шығар. Бірақ жеке басым қолдаймын. Қолдайсыз? Иә. Енді сол жеке басыңызға келейік, осы жеке өзіңіздің көзқарасыңыз ассамблеяға қалай қарайды? Енді мен өзім ассамблеяға өмір барып көрмеген адамын, түсінбеймін да жалпы ол кісілер не істеп жатыр. Әйтеуір барын білемін, бірақ не істеп жатқанын ассамблеяға ондай бір көзқарасым, ондай позициям жоқ. Олар енді парламентте де олар өз орындарын алып отыр. Оны білемін, ол жағын. Сізді тартқан жоқ, шақырған жоқ? Жоқ, мен шақырса да бармаушы едім. Шақырса да бармайсыз? Сіз енді шақырса да бармайды дегеннен шығады. Осы қаңтардың 10 күні болады, 2021 жылы. Сайлауға барасыз ба? Сайлауға барам. Қай партияға дауыс бересіз? Бұл жерде де өзіңіз түсініп отырсыз ғой. Бұл жерде халықтан бірдеңке емес, Ақ жолға берем. Неге Ақ жол? Жалпы Нұр Отанға бергім келмейді. Нұр Отанға бергіңіз келмейді? Бергім келмейді, өзім жеке басым. Өзіңіздің азаматтық пікіріңіз, азаматтық көзқарасыңыз осы қоғамда не нәрсеге көңіліңіз толмайды? Енді айтатын әңгіме көп қой. Мысалға қазір соңғы мазалап жүрген сөздердің бірі, біз қазақпыз ғой деген сөз шығарып алдық қой. Өзіңіз білесіз. Мысалға бір полиция қызметкер тоқтатып қалса, не болмаса бір андай бір жұмысты шала жасап кетсе, енді қайтесің қазақтар ғой деген сияқты. Бұл жерде бұл мәселенің бәріне де өзге ұлттар қарап отыр ғой. Мысалға сізде сұрап отырсыз, өзге ұлттар неғып сөйлемейді деп. Егер де қазақты действительно жақсы көріп, мынандай сөз бар ғой. Саусақ бірікпей, ине ірікпейді. Ертеңгі күні көп те кетеді, аз да кетеді, бірақ ауыз бірлікке не жетеді деген сөз бар ғой. Сол үшін енді бұл былай аумақтық. Енді іштегі өзіңіз көріп жатсыз қазір. Мысалға елде түсінбеушілік көп. Жалпы елде ел не болып жатқанын түсінбейді. Мысалға ауылға барсаң, ауылдағы адамдар да бәрін біліп отыр. Мысалға мен бұрын ойлайтынмын, қалада жүріп, енді ауылдағы адамдар кішкене информациядан шектелген шығар деп, бірақ қазір мысалға Инстаграм желісінде де болсын, ол кісілер де түсініп отыр. Енді көңілің толмайтын нәрсе көп қой. Бұл жерде сұрақ, оны өзгерту үшін не жасау керек деген сұрақ дұрыс болатын шығар. Сол бағанағы айтып кеткенім сияқты, енді сол IT саласы болғаннан кейін сол жерде бір жетістікке жетіп, не болмаса бір қолымыздан келгенше сол жаңағы саланы дамытсақ деп отырмыз. Ауылға жиі барып тұрасыз ба? Ауылға, иә, қол түссе болды, ауылға барып тұрамын. Ауылда әжем тұрады, сол кісі. Ауылда қаншалықты интернетпен қамтылған ауылдар? Ауылда қамталмаған ғой. Мысалға ауылда емес, жалпы енді Алматы облысының тумасымын ғой. Алматыдан шықсаң уже интернет жоқ. Сен IT саласының маманысыз ғой? Иә. Осы жағынан біз қалай оны түзей аламыз? Бұл үлкен мәселе ғой. IT-дің өзі көп бөлікке бөлінеді. Бұл деген уже андай телекоммуникациялық жүйе, ол біздің салаға жатпайды да. Ол өзі жаңа Қазақтелеком, Алтел, Кселл сияқты компаниялар өздері қолға алып, өкіметтің қолдауымен жасамаса, біз сияқты кішкентай компаниялар маңайына да жолай алмайсың. Сіз соның жоспарын сызып ұсынып көрген жоқсыз ба? Компанияларға, үлкен компанияларға? Ол біздің компетенция емес қой. Бізде жалпы IT болғанда, бізде IT-ді бір тұтас сияқты көреді да, бірақ IT-дің іші бөлінеді. Мысалға сайт жасайтын адамдар бар, телефонға приложение жасайтын адамдар бар, жаңағы басқа саладағы программисттер бар, жаңағы 1С сияқты программисттер бар, бірақ біздің сала бұдан да басқа. Бізде жаңағы қазір дүние жүзінде дамып келе жатқан big data дейді, үлкен көлемдегі данныйлар. Біз сонымен жұмыс жасаймыз. Сіздің ортаңыздағы, өзіңіз араласатын ортаңыздағы қазақтар қаншалықты қазақша сөйлеседі? Толығымен қазақша сөйлеседі. Мысалға біздің ортада да қазақша сөйлемейтін балалар бар. Біз оларға енді прикол сияқты үйретеміз. Мысалға бәсе деген сияқты сөздер болады ғой. Олар да соны андай уже бір әзіл бірдеңке айтқан кезде уже ақырындап айта бастайды да. Бірақ ол кезде ең бастысы күлмеу керек та. Мысалға адам
дұрыс айтпасын, қ, ө деген сияқты әріптер қиын ғой. Соларды айтпаса, бір назар аударма қою керек та, бір өзіңіз қазақша, екеуміз қазақша сөйлесіп жатыр, сол сияқты сөйлесе беру керек. Ол бір жылда ақындап өзі кішкентай қадаммен сөйлей бастайды ол адам. Сіз енді мына басқа ұлт өкілі бола тұра қазақ тілін жетік меңгергенсіз. Соны қоғамда, ортада, басқа бір жерлерде болғанда соның артықшылығын, пайдасын көрдіңіз бе? Енді пайдасы әрине көп қой. Мысалға, бұл жерде мен айтқаным сияқты, мысалы қазір бір бөлек ортада қазақша сөйлеуге өзің ұяласың. Өйткені бізде мысалға бір өзге ұлт өкілі қазақша сөйлесе бір ерлік сияқты болып кетеді да, бәрі мә деп сұрап, қалай, анау деген. Сол үшін көп сөйлегің келмейді да, бірақ сөйлесең, енді көп қой. Мысалға тілді түсінудің өзі біраз не береді ғой, жеңілдік. Өзің салаңда да мысалға кез келген информацияны екі тілде қабылдайсың, сол сияқты. Сіз енді осы қызық оқиға басыңыздан өткен жоқ па? Сізді қазақша білмейді екен деп, қазақта бір-біріне сіз туралы қазақша айтқан жоқ па әңгімелер? Болады менде сол, енді жиі болады ғой. Мысалға бұрын бір шаш таразға барған кезде де екі енді қыз жігіт алып жатыр шашты. Шашын күзеп тастайық, бүйтіп тастайық, сөйтіп тастайық. Мен сол алғаннан кейін бастадым, енді біз өзіміз найманбыз ғой деп ана кісілерге. Ұялып қалдым. Қазақстан тарихынан кішкене үзінділер келтіріп. Қазақстан тарихынан үзінділер келтіріп дегеннен шығады. Сіз қазақ жазушыларын қаншалықты оқисыз? Қазір шыны керек оқымаймын. Енді оқығанда соңғы кез қазір орысша Александр Бектің Волоколамское шоссе деген кітабы бар, Бауыржан Момышұлы туралы. Осы ана аптада соны оқып бітірдім. Қай тілде? Орыс тілінде. Оның қазақша несін таппадым. Сол үшін орыс тілінде. Сіздің қазақтардан ең жақсы көретін сүйікті жазушыңыз бар ма? Сүйікті жазушы дейтіндей жоқ, сүйікті тұлғалар бар. Кімдер? Мысалға ол Кенесар Қасымұлы, одан кейін Бауыржан Момышұлы, Ділмұхамед Қонаев, Абылайхан. Енді көп қой жалпы, осы төртеуін алсақ, осы кісілермен, әсіресе Кенесар ханды осы 3 жыл болды, бірнеше диссертацияны оқып шықтым жалпы. Сол кісінің несі тарихы өте қызық та. Тұлға дейсіз ғой? Тұлға ретінде. Ал енді мына қазақи өлең, поэзия өзіңіз оқымайсыз ба? Оқисың ғой, қазір енді оған уақыт ол мектептен қалған, сол бір кейде қол тиген кезде, немесе бір көріп қалған жағдайда болмаса, қазір былай, енді шыны керек, ашып оқымаймын. Ашып оқымайсыз? Керек кезде, бірақ бір андай сұраныс болса оқимын. Мысалға бір тойға баратқан кезде, не болмаса бір жақын дос балаң туған күні келе жатқан кезде не бар еді ау деп бір Мұқағалиден көрейінші деген сияқты. Қазақтардың тойына жиі барып тұрасыз ба? Енді шақырса барасың. Ұнай ма? Енді сол ортада өскен адам ғой тойдың. Сіз енді жаңа айтып отырсыз, саясаттан да құр жау емес сияқтысыз. Саясатқа араласпаймын, өзіңіз білесіз. Ондай позициям да жоқ, жалпы қызығушылық та жоқ қатты. Бірақ азамат тұлға ретінде өзім бір ойлар келсе, оны жеткіземін. Қазір Қазақстанның саясатын жіті қадағалап отырасыз ба? Жоқ, қызық емес, мүлдем қызық емес. Егер сізге қызық емес болса, жастарға, ол қалған халыққа қызық емес болып қалмай ма? Енді бұл жерге шындықты келу үшін айтып отырмыз ғой, мысалға. Қараудың өз қызық емес та, бір адам бір жерден кетеді, бір жаққа барады, бір жерден кетеді, бір жаққа барады. Сол секілді да, ол қадағалайтындай не көріп тұрған жоқ, бір қызық оқиға мысалға, бір жаңа тұлғалар жоқ, шығып атқан бір бұрындағы сияқты. Қазақстан билігіндегі саяси тұлғалардың ішінен елге сүйкімі бар тұлға деп атай аласыз ба біреуін? Жоқ. Ондай тұлға жоқ деп есептейсіз? Менің түсінігімде жоқ. Мүмкін енді бар шығар біреудің ойында, ол жалпы менің ойым ғой, бірақ менің қазір сізге бір мына жігіт деп оны айта алмаймын. Мысалға ең соңғылардан сол Ділмұхамед Қонаевты ғана айта аламын. Өзім сүйіп көретін, сыйлайтын тұлға. Өмірбаян бәрін оқыдым дейсіз ғой? Өмірбаян оқыдым, ол кісіні жақын танитын адамдармен де көп сөйлесем, уақыт болса кездесіп. Сіз өзіңіз қай партияға мүшесіз? Мен ешқандай партияға мүше емеспін. Наймандар партиясы деп, наймандардың ішінде сондай әзіл бар. Наймандар партиясы. Ал енді мына сіз мемлекеттік мекемелерге барған кезде осы құжат толтыру жағынан қазақ тілінің қиындықтар болған жоқ па? Мен мемлекеттік мекемелерге бармаймын ғой. Болмаса налоговыйға болмаса, и то қазір оның бәрі цифрлендірген үйден. Ол жерде орысша тілін таңдаймын, өтірік айтпақ қойын. Егер мемлекет заң қабылдап,
орыс тілін бүкіл статусынан алып тастаса, балтық елдері сияқты, қазақ тілін ғана қалдыратын болса, басқа ұлт өкілдері қанша уақыт үйреніп алады қазақша? Енді ол әр адамның жеке басына байланысты ғой. Керек болса үйренетін шығар, менің ойымша 1-2 жыл шығар. Адамды қинап үйреткен де дұрыс емес сияқты. Өйткені мысалға мен мысал келтірейін. Өзіңіз білесіз ғой, анау ашаршылық болған кездері біздің ата-бабаларымыз қазір мысалға анау Рамзан Қадыров болсын, Хабиб Нурмағамбетов болсын, Қазақстан менің екінші отаным дейді. Біз соның астына мақтанып коммент жазамыз ғой, мысалға. Ой, ай деп. Сол кезде сол кісілердің даналығын айтсаңшы, ол кісілер өздерінің балалары сияқты бірнеше кино шықты ғой, жалпы сол темада. Сол сияқты да мен айтқаным бірінші, бұл жерде қазақтар өзінің тілін өзі сыйласа, соны мақтаныш етіп бір іште болады ғой, жанып тұрған нәрсе. Сол жоқ, өзіңіз білесіз ғой. Мысалға, қазақтар қазақша ортада орысша сөйлейді мысалға қазір. Неге? Енді бұл жерде әртүрлі себеп. Мен айтып отқам, сол мысалы қаланың балалары орысша сөйлеген бір мода сияқты Алматыда мысалға. Әсіресе андай, енді қалада туып өскен балалар, енді бұлар ауылдың балалардың көзінше, бұларда көлік бар, енді қаражаты бар, кішкене білім жағы да мүмкін керу балалардікі жоғары шығар. Сол үшін бұған еліктейтін жастарды қараңыз қазір мысалға. Жастардағы бүткіл Инстаграм, бүткіл жаңағы контент бәрі орыс тілінде шығады, сол үшін бұлар еліктейді ғой. Менің ойымша биліктің орнына бірінші сол жағын дұрыстау керек сияқты. Өзімізден басақ дейсіз ғой? Иә, өзімізден. Сол үшін мысалға контент жағын көбінесе қазақша беріп, мысалы қазір сөйтіп жатыр ғой, өйткені мен апам да орыс тілінде, қазақ тілін біледі, бірақ мүмкіндік болса орысша көреді. Өйткені ол кісі өмір бойы мектепте не болып істеген, орыс тілі және әдебиет пәнінің мұғалімі. Сол үшін менің апам айтады, қазір амал жоқ, кейде анау хабардан жаңалық тыңдау үшін қазақша көремін дейді. Сол сияқты кішкентай қадамдар жасау керек та, контент қызық, жетімді, және үлкен мөлшерде қазақша болса, амал жоқтан көресің да сол кезде. Солай ақырындап, енді бұл андай сіз айтып отқан сияқты битіп келетін нәрсе емес қой. Өйткені Қазақстан бізде көп ұлттық жаңағы мемлекет, сол үшін. Енді бұл да үлкен ауқымды мәселе, бағана айтып кеткен сияқты, біздікі де үлгі насихат сияқты ғой қазір. Бүйту керек, сөйту керек, бүйту керек деп, бірақ болған бір нақты іс-әрекет керек та. Мен айтып тұрғаным, қазақ тілін білмеген қызметкерді мемлекеттік қызметке қабылдамаса қалай болады дейсіз ба? Сұраныс тудырады ғой қазақ тілі. Тудырады. Бірақ ол кезде мысалға қазір өзіңіз көріп жатсыз, мысалға менің ортамның өзінде талант жастардың көбісі шетелге кетпекші. Егер де ол артта үйтіп қинап бірдеңе істейтін болсақ, ертеңгі күні елде істейтін азамат қалмай ма деген сұрақ туындайды да менде. Өйткені енді ол мынандай жағдай ғой, мысалы қазақша түсінбейтін қазақтар жоқ шығар, мысалға іштен айтқан кейбір сөзің, бір сөзің түсінеді, бір сөзің түсінбейді, былай болады. Бірақ бізде жаңағы требование ғой, слишком жоғары да, мысалға андай жақсы қазақша сөйле, болмаса андай мүмкін бізге керек емес деген сияқты ғой. Мысалға бір кездер болды ғой, мен көрдім сол кезде анау бүткіл заседание болсын, өзіңіз көрген шығарсыз, сол кезде 1-2 тұлғамыз сөйледі ғой, ақырын қағаздан оқып, сол кезде не болғанын көрдіңіз. Оның бәрін қиып, Инстаграмға салып, оның астында, ол жерде де кстати, қызық жағдай бар. Мысалға мен бір байқайтыным, бір кез келген қазақша Инстаграмдағы парақшаға кірсеңіз, оның асты быт-шыт, төбелес, қазақша сен мынандайсың. Ал егерде мысалға сол шешендер, соларды көрсеңіз, олар сұрайды, сен мұсылмансың ба? Мұсылман. Ассаламалейкум, алейкум ассалам, болды. Бізде ананың астында қопарыс, оның астында біреу жазып қалса болды қазақша, ой, сен мәңгүртсің, сен анандайсың, қазақша білмейсің деген сияқты. Ал енді сіздің дініңіз қай дін? Ислам. Ислам дін санасыз. Жаңа айтып отырсыз ғой, енді қазақ тілін астында Инстаграмда қазақ тілді ортада бір-бірімен қырылып жатады деп. Сіздің ойыңызша, сіздің жеке пікіріңіз, қазақтардың ішінен ең жек көретін қасиетіңіз қайсысы? Ондай қасиет жоқ, сол көре алмаушылық шығар. Көре алмаушылық. Ал қазақтардың бойынан сіздің көрген, өзіңізге ұнайтын ең жақсы қасиет қайсысы? Ол адамшылық, қонақжайлылық. Мысалға өзіңіз де білесіз, кез келген ауылға келіп бір қонаққа келсең, бізде баланың қасында жүрген адам балам деп қарсы алады, балам келе ғой, балам кел шай іш деген сияқты. Сол үшін бір бөлек үйге келсең де, бір өзіңді бір өзіңде сияқты сезініп қаласың да. Мысалға мен достарымның өзі бүткіл әке-шешесі маған звондаған кезде де, ай балам рахмет дейді. Енді біздің тарихтың өзі дастан, оны білесіз ғой, біз мысалға бірнеше рет қанша қиындық, соның бәрі жиналып, бірақ оны жастар түсініп отқан жоқ сияқты. Сол комментарий жасатын. Сол насихаттау керек дейсіз ғой. Насихаттау керек болғанда сол айтқан бағана үш мәселе ғой, болмаса бір үйден бастау керек, тәрбиен. Оның бәрі тәрбиеге байланысты ғой.
мысалға сіз айтып отырсыз ғой, ал мынандай жағдайды естейік. Мысалға мен үйде отырып қазақтарды екіге бөліп тастайын. Мысалға айтайын, мынау қазақша сөйлемейді, мынау мәңгүрт. Балама сондай тәрбие берейін. Ертеңгі күні ол өскен кезде де ол мектепке кіріп айтады, мынау мәңгүрт, мынау қазақша сөйлемейді, сен қазақ емессің дейді, иә. Абай айтады ғой, бірің қазақ, бірің дос, санамасаң істің бәрі бос деп. Сол сияқты. Сол үшін бұл нәрсені түсініп алу керек та, бөлінгенді бөрі жейді демекші, айналып келіп бәріміз қазақпыз, бәріміз мұсылманбыз. Сол бір идеологияның төңірегінде топтасу керек дейсіз ғой. Жаңағы тағы бір мақал бар ғой, бірлігі жоқ істің берекесі болмайды дейді. Сондықтан бізге ауызбірлік керек деп отырсыз. Әрине, ең біріншіден жалпы бүткіл қазақ халқына ауызбірлік керек қазір. Ал енді қазір сіз мына байқауымша, сіз көптеген қоғамдық мәселелерден бей қалмайтынсыз. Бұрындары жиі саясатқа араласып тұрыпсыз. Ол саясат емес, ол жалпы бір ситуацияларға менің ойым шығар. Мен просто елдерге соншама ұнайды деп ойлаған жоқ. Енді ол да түрім орысқа ұқсағаннан кейін ғой. Азаматтық пікіріңіз болады өзіңіздің, иә? Қазір соңғы кезде олай аса қатты белсенді емессіз. Соңғы кездері болғанда әлде қоғамнан көңіліңіз қалды ма? Жоқ, қоғамнан көңілім қалған жоқ. Просто өзім де байқай бастадым, бір сөйлей берсең сүйкімің кетеді екен да. Бір артында нақты ісің жоқ, бір айтар. Бірдеңке шықса болды андай. Ой, мынау қайтадан шығып алды дейді да. Соны түсіндім да, иә, ол рас екен. Бір андай. Бір рет сөйледің, екі рет сөйледің, мысалға. Оның өзі одан кейін мен Инстаграм желісінде өзім Инстаграмды жүргізе бастадым ғой. Сол кезде түсіндім да, мысалға мен өмірде ондай адам емеспін да. Мысалға Инстаграмда бір керемет адам сияқтысың да, боқтамайтын, бір темекі шекпейтін, бір дұрыс, бір түзу адам сияқтысың да, бірақ өмірде мен ондай емеспін да. Өмірде мысалға темекі шегем, кейде боқтақ қоям, кейде бүйтем, сөйтем. Сонан кейін өзімнің жаңағы индивидуальность дейді ғой орыстар, соны жоғала бастадым да, сонан кейін түсіндім, ол жалпы олай болмайтын. Егер де жүргізетін болсаң, айтатын болсаң, өмірдегі адам болу керек та, шынайы. Жалпы әр ситуацияға, жаңағы әр неге өзің қандайсың, сондай болу керек та. Ал сонда Инстаграм құрып қойып, одан кейін оның несі болып қаласың да, бір құл сияқты. Сол үшін Инстаграмды өшіріп тастадым. Аквариум ішінен шыға алмай қаламын дейсіз? Әрине, иә. Өзің құрған аквариум ішінен өзің шыға алмай қаласың. Ал енді мына қазір біздегі ең басты мәселе мына солтүстік облыстардағы ұлттық идеология. Егер сізді солтүстіктің бір ауданына немесе бір ауылына сол жаққа қызмет қылуға қоя берсе барар ма едіңіз? Жоқ. Неге? Өйткені мен айтып отырмын ғой, мен өзім IT маманды болып отқаным 10 жыл болды. Мен ол жерге бір үлкен жетістіктерге жеттім. Жалпы ол саланы жақсы білем. Ал егерде мысалы қазір мен бір әкім емес, менің ойымша бір ауыл әкімі болсаң жарайды. Жоқ, әкім емес. Сізді сол мектепке информатика пәнін мұғалім қоя берсе, сіз бір жағынан сол солтүстік облыстардағы, жаңағы аудандардағы тұрғындарға технология үйретесіз, IT технологияны. Екіншіден, соның барлығын қазақша үйретесіз. Иә, и так сөйтер едім. Жоқ, сізді әкім қылып емес, сол солтүстік облыстардың бір аудандарына, ауылдарына информатика пәнін мұғалім қоя берсе, сіз сол ауылдарға барып, IT технологиядан сабақ беріп балаларға информатика пәнінен, және ол сабақтарды қазақша берсеңіз, келісер ме едіңіз сол жаққа ауысуға? Келісер едім. Барар едіңіз? Барар едім, иә. Бұл жерде андай қазақ тілін қызық сияқты көрсетсең, мен сізге бір мысал келтірейін өмірде болған. Қазір мектептің бәрі онлайн неге өтіп кетті ғой? Сабаққа, иә. Сосын бір кісі звондайды, енді ол да орыстанып кеткен Алматының тұрғындары да көмектесіп берші, осындай бір реферат беріп еді қазақ тілінде, қазақтың хандары туралы. Сөйтсем, реферат жүктеп алған, бірақ түсіне алмай жатыр. Сосын оқып шықтым, мен де ананы қиын түсіндім да, өйткені біреудің жазғаны, бір жаңағы структураға келмеген. Сосын ана баламен Кенесарының өмірін айта бастадым да, егер вообще жалпы хан деген бізде кім? Хан деген ол тұлға ғой, үлкен тұлға. Соны Кенесарының өмір баян айта бастадым. Өйткені Кенесарының атын апасы қойған ғой, Сары Кене деп. Өйткені кішкентай болып туған, өмірінде қатты ауырған, өмірге қатты жабысқаннан кейін атын Кене деп қойған да, Кене хан деп айтады ғой. Соның туылғаннан бастап несін айтады, ана бала 2-3 кітабын оқып тастады қазір. Менен кейде қазір жазған кезде бұрын привет дейтін, қазір сәлем деп жазады. Сол сияқты да, мысалы, кішкентай қадаммен ол үшін қазақ тілін қызықты қылып көрсету керек та. Бағанағы мысалға бір Американ киносын көрсетсеңіз, көргің келе береді ғой. Бірақ қазақтың киносын көре берсең, екінші рет көргің келмейді. Неге? Енді бұл жерде компетенцияның несі болсын, өйткені өмір өзгереді ғой. Мысалға трендті біз бермейміз, оны мысалға әлем береді, иә? Өйткені мысалға не болмаса сен қазақтың киносын көресің, не болмаса жаңағы бір Netflix-та, не YouTube-та бір бағдарламаны көресің. Өйткені адамның уақыты да шектеулі ғой.
екеуін қарасаң, жарайды дейсің да, мынау қызық шығар деп. Еще бізде андай өзіміз жасаған, өзіміздің, ана Тұрсынбектің сөзі бар ғой, СТО туралы естіпедіңіз. Бір орыстар тұрса, ой, мынау білет деп сөйтеміз ғой біз. Енді бұған себеп көп, бұл да бір насихат. Яғни қазақты кеміту комплексі қоғамда бар дейсіз ғой? Қазақтың өзінде бар. Қазақтың өзінде. Мысалға, анда стиральный машина бұзылса, қазақтар келсе, ой, мыналар қарап тұрып алады кәдімгідей. Ой, мыналар бірдеңкесін сындыра ма деп. Орыстар келсе болды, ой, Вася, давай, вот это вот так деп, мәз. Соның бәрі бағанағы енді айтып кеткен нәрселер ғой. Ең бірінші адам өзін сыйлау керек, екіншіден қасындағы отырған адам, үшіншіден елін сыйлау керек та. Өзінің елін. Мына мысалы үшін сіздің араласатын достарыңыздың айтып отырсыз, көбі қазақтар деп. Басқа ұлт өкілдерінен де көп пе? Бар, теңдей сондай жартысы. Енді жартысы болғанда мен бір 5-6 қазақ, бір 5-6 сол өзге ұлт өкілдері шығар. Оның ішінде бірақ мысалға қазақтардың ішінде қазақша сөйлемейтін адамдар бар. Бірақ мысалға біз ортада бір әзілмен, кейде бір сөздермен қазақша тілін кіргізіп. Ал өзге ұлт өкілдері қай тілде сөйлеседі сізбен? Менімен сөйлескен кезде, бірақ кейде қазақша бастайды, бірақ орысшаға кетіп қалады аяқ. Сіз анасы қазақша білмейтіндер бар ма араласатындардың ішінде? Бар. Оларға айтпайсыз ба, мен сияқты қазақ тілін үйреніңіз, осы елдің нанын жеп, суын ішкеннен кейін білуге міндеттісің деген сияқты ақырын кесіп қоймайсыз ба? Жоқ, оны бағана айтып жатқаным сияқты, оны айтасың ғой, бірақ оны айтқаннан не пайда, Мысалға камера түсіріп, қазақша сөйле дегеннен бірдеңке өзгере ма? Жоқ, әлде мысалға бір бағдарлама айтып, бір YouTube сондай қазақша сөйлеумен ол өзгермейді. Өзгертетін бірақ нәрсе бағана айтқан сияқты, ол бүткіл бәрін қазақшаландырып тастау керек, кітаптардан бастап телевидениені. Бүткіл контент қазақша шығару керек, орысша контент азайтып тастау керек та. Не болмаса өзің, мысалға мен сияқты бір адам 10 адамды үйретіп шықса, оның өзі мысалға республикалық көлемінде біраз жетістік болады да. Мен айтып жатқаным сол ғой, олар қазақша түсінеді, бірақ кейде сөйлей алмайды. Бірақ қазақша айтсаң, олар түсініп отырады. Бір андай бір көне сөзбен, диалекті қосып, сөйтіп сөйлеп кетпесең, олар түсініп отырады. Бізде оларға бір қазақшамен мақал мәтел айтамын кейде, мысалға. Бір мақал айтасың да, оны қазақша аудармасын айтасың. Сосын біраз оған кішкене оны тәпсірлеп көрсетесің да. Тәпсірлеп дейсіз бе? Сіз енді мына жаңа айтып отырсыз, өскен ортаң барлығы қазақтар болды деп, қазіргі ортаңыз араласатын бәрі қазақтар деп. Ал енді мына өзіңіз үй ішіңізде қай тілде сөйлесесіз? Қазақша. Барлығы қазақшасы. Бұл жерде мынандай жағдай бар да, мысалға кейде мен орысша көбінесе әзіл сияқты сөйлесем үйде. Мысалға бірақ көбінесе қазақша. Сіз енді осы азаматтық пікір бағдарламасына келіп отырсыз. Қазақстандағы басқа ұлт өкілдеріне айтатын бір тілегіңіз, пікіріңіз бар ма? Жақсы сұрақ. Айтатын болғанда мысалға менің түсінігімде мысалға мен сияқты осы елде өсіп, осы елді жақсы көретін, осы елде өмір сүретін, осы елде балалары білім алғысы келетін азамат болса, мысалға оның біз айтып жатқан нәрсенің бәрі ол адам өзі де түсініп жатыр да, өзіңіз білесіз ғой, мысалы өзге ұлт өкілдері де бұл теманы көп қозғайды. Қазақша үйрену керек еді, бүйту керек еді, бірақ бұл жерде де сол нақты қадам керек та, ол кісілердің атынан. Бірақ біздің болғанда енді қазақша сөйлейтіндердің позициясы ол кісілерді кемсітпеу керек та біріншіден. Мейлі нашар сөйлесін, мейлі дұрыс айтпасын, мүмкін бір жерлерде дұрыс емес шығар, ақырындап әзіл ретінде бір қуанышты көңіл күймен айтсақ, ол кісілер де үйренеді да. Бірақ жаңағы видеоны ұстап, оның бәрін кемсіткеннен одан ешқандай пайда шықпайды да. Керісінше кері тебеміз ғой. Әрине. Одан кейін адамдар ойлай бастайды, мыналар бізді қысып жатыр, мыналар бүйтіп жатыр, мыналар бүйтіп жатыр. Сол үшін біздің бағана айтқан сияқты ата-бабаларымыз сияқты сол кісілерден үлгі алып, өйткені қазақ ылғи жаңағы қонақ жайлылығымен, өзіңіз білесіз ғой, ақылымен, даналығымен танылғанда бүткіл әлемге. Енді мысалға бағана айтып жатқан сияқты Рамзан Кадыров сияқты, Қазақстан менің екінші отаным дейді. Бәрі шу ете қалады, мә керемет деп. Енді бірақ бұл деңгейді ұстау білу, оның өзі бір қазір үлкен өнер болып кетті ғой. Жалпы айтайын дегенім осы. Рахмет әңгімеңізге. Құрметті көрермендер, бүгінгі біздің азаматтық пікір бағдарламасының қонағы болған IT саласының маманы, осы өзге ұлт өкілдері арасында қазақ тілін кеңінен насихаттап жүрген Серік Ахметов болатын. Рахмет әңгімеңізге. Рахмет сізге.